эрте эрте бірашқы ұстаз жасағанды ке сәбии болмады жашай турғанда қатыны өлген кесі де қартайғанды мен өлсем алтыным кепті ол кімге қалдық деп сағыш екенда кесіні үйінде құтырға бір жүз жарлы жашыны шақырғанды киімдерін ашарларын жатар жерлерін хар затларын қарт алғанды ол жерледеа ү шамаллықчы жашаганла ал устазын алтыны көп бұған біліп, тонар көлі алып кече соқтала уклаганнан сора кел де тонарға тебегенле устазны жағасынан алып алтыны да олағаларында, қарт сізге алтын керекті де, аналығыз мені а деп тілегенді. сора алтын бұған үйіні ашып, ішіне аib icине боsлаган көлтір алғанларын кп шыққанылар. Қарт алаға, Ашпо, алсың, сіз әленған адамда дегенді. "Да біз сене қалай шанайы, от беріп өлтірсең, ә?" дегенді лекұжыла. "Та да мәңне шымы 18, майна бірінші ет кесіңіз, алғызып пісірер жашақız" дегенді қарт. Адам қолдан өлтіргіңізлемей Кесім уақытым жеттіңші. "Таңда келсеңіз беріне берме бұла бір алтын" дегенді. Ашшамалықшылар ашарғатып ашарға қарайды. Сұраланы бірлері. Әлі қарт бізіні көзі бізіні ашмаз мен, бір таулық айтып дегенде. Ай-ай-ай айтайым ай, ай, балаларым, деп тауруқыны айтып дегенде. Бір жарылы болғанды. Ол жарылы бір тұқым бұрысталық білмеген себеплі, ар бұла базарға отын әлтіп, аны сатып үйдейсін, есін, аны бұла асырап тұрғанды. Ол бір күн кетіп бара тұрғалай, бір бай жашы қой күте тұрған көргенді. Көп жашы дегенді. Сау сеникилебие қарт. ле сені мындан сора да көпті мал бізде. да малығыза да Кесіңе Кесіңе санағат санағат деп сұрғанды жарлы кіші. Бұғай, мал күткөнден сора жұқта білмеймеді, енді жар. Эй, малға шамма эки бір зат усталыкны Та бирзатка да, болсын дагы деки жылдан қарт ол быягы жашқа түбген бір санағатқа үреме тұрамыз деп сұрғанды. Тұрама деген чар. Дәурен деп қарт қайтарып айтқанды. Қарт сәр болғанса сә мәне ақыл үретінден озғанса деп сөзіні самарқаға бұрғанды жар. Эй де жар, мен айтқаның бір күнесіне түшер дегенді қарт. Бір бөлек жылдан қарт кетіп бара, бір амман үйтікін Қатына барса үйтікін ішінде сәбей жылаған үйсіп ашыдаман бір адам шыққан қараса ола байыны жашы. ала бір білерін таңғалла Бұлай үйсің башың даман некті сен байыңды нек болғанса деп сұрғанды қарт Э қарт сені сөздерің түз көрем не болған дауыл сен көрген баллаға бір ауру керт тақырды жарлы болдым мабу де аштан жылай тұр сен айтқан Сен айтқаны мен ерші көріп қалған болмаса, ақылма жи алмадым. Енді сәбелері баштан қырлалы, деп жылағанды жар. Жибің балтан бар әсі, мені біл отыңа кел, дегенді қарт. Бір әскі жипінде алып, ол қарт да Қарт балтасы бұла аңна да, кесіне да, арқа жүклеткенді. Аңна да көлтіріп, кесі да көлтіртіп базарға барғалыла. Бағасына ғырзылла алғалыла. Қарт кірзін шықланы үш етіп бергенді. н тамла берген амаржакартам у базарға илтип сатарбыз деп жаш қарттан алай тилегенди экинчи күн жаумчукта жаба қарт балтасын да алып жашка теберегенди жаш та аллаа қарап тұрғанды. эй сени кичүңөтүн эне абилени карыларын тойдырдым деп биягы жибин алып ол карт ла отуна кеткенди ала барлық жерлеріне жеткинчи жан күчтү болғанды қарт та жаш та кая дорбочуклаа қысылғанды. қарт балтасы була дорбону бір жерін қақканда зыңырдаган тауыс чыккан бе деп ташны қобарып қарағанында ташты түбінде алтын толу эй жаш бер шап, бір бiр хазына тапқанmа да дегенді қарт ол алтынды аада отраа үш жүк алтын болғанды. экі жүк сені болсын сен сәбилеріңде көптіре, тіле бір жүкте болдықты деп карт дагы да жашка сен менден жашса, алга бар жүктү элт да калганына саталда кел деп жашны үйгө жиберген жаш көлтүрүп кеткен да жүкнү эрлей которуп эки машокту алып келгенді картка экиси да алтынны калганын алып жолға тебергенле бара барып жүктөрү болып болуп құм жерге соул турганла Жашына қылына бу картты өлтүрүп алтынын алсам atamı burun mülkün ornuna sürürgem dep kelgendi. Erli oğuna şağın alıp kartını keserge tebregele kartına. Sen endi meni öltürese de öltürese, bir eteyim de anı toltur. Meni sabiyim çok dalaya übi çemsil tavu bardı. Ol tapsa, anat sen atırsa da, anı atına da boluşluk de alay itırsa de kartını öltürgendi, Ол қазір құмны қазғанды да нары бастырғанды. Алтынны да кесіні үйінелтіп жашырғанды. Бір жүгіне ол атасыны қораған малларын құрағанды, қартны қатыны жаш тапғанды. Сора қарт айтқан осиятында айтайым, бір құрмаллық детейім деп жаш барып, сәйбеге болушылық деген атында тағанды. Оқатына қарып бірелді барып, тауық күтікі болғанды бир күн хан әскері біле чабышып ол озып озуп Қатын Қатын жашына қорқып, болышлық, болышлық деп қышырғанды аны Үш үчамалыкчы ол айтқан айткан таурухуна асыресийип тыңлағанынан, ашын да унуткан э ааыза даг да айтырма таурухуу дегни ааганан бу таурухну ә, бір айтып боша деп тилегенле ай мәржа болышлық, болышлық деп дәуірді үй көлтүргенді қарт. Соқтал янып малдықтарын отауға атқандар. Байлағыз білдіре деп ұстаз соқталарны амалдықçıларды байлатқанды. Сора үч амалдықçı шоб хабарынның ақырына дейін айтып боша деп тілегенді. Ұстаз хабарны аннан арысын бардарғанды. Сора ол әскердің тамадасы хан келген қатына не болышлығызлейін деп сұрғанды жас балағанда жұқылап қалған еді де аңа қорқып анасын айтып қышырған ем деп қатын жауап берген ді жас шықна тас қайдады кетіп ізіне қайтма қалғанды. да ол атын аңа кім атаған деп сорған хан анау ол жерде ол жерде жашаған бір бай атағанды. хан ол адамды шақыртқан Бұ бұл атыны сен ме атағансың деп сорған мен атағанмын айт болысшылық деп неге түзін айтмасаң бойнын кесерік деп қысқанды хан атасыны осияты бар еді деген ол адам дабы бос еді ме деп ішіне барында қалай болған айттырғыншы қоймаған хан ол айтып бошоғаллай ғұрбаны башын кескенді алтын да мал да қатымла жас шыққа қалғанла деп ұстаз хапарын бошоғанды ол үш амаллықчыны ішлерін халық білгенде үтсін түйіп экінші гудулыққа бармаш шеттеллі аны көрмегенібіз кібик ауру талау көрмейік